сіңлілер, біздің 4-ші бағдарламаға қош келдіңіздер. Алтынай екеуміз күнделікті жасап жүрген жаттығуларымызбен сіздермен бөлісеміз деп шештік. Біздің жаттығуларымыз Табата системасымен құрылған. Өйткені Табата системасы қазіргі таңда актуалды, сұранысқа ие системалардың бірі. Себебі азғанда уақыттың ішінде жақсы нәтижелерге жетуге болады. Ол ең бірінші мәселе артық салмақтан құтылу, төзімділікті арттыру, денеміздің саулығы және жалпы дене бітімінің сымақтылығын ретке келтіру. Біздің бағдарлама 3 аптаға созылады. Әр аптада біз сізбен 3 рет жолығамыз. Мынау біздің 2-ші аптаның бастамасы. Біздің әрбір бағдарлама 4 табатадан тұрады. Әр табата 2 жаттығуды 4 рет қайталап, ортасында 2 минуттық үзіліс бар. Достар, дайын болса, көп сөзді қояйық. Қасымызға суды дайындап қояйық. Және де кетті. Біздің жаттығулар қыздыру жаттығулары басталады. Жақсылап қыздырып алайық. Достар, енді пайдалы әңгімемізді жалғастырайық. Негізі осы біз міне 2-ші аптаға келіп жүрдік. 1-ші апта дайындық аптасы деп есептейтін болсақ, қазіргі 2-ші апта ол кішкене күрделі апта болып есептелінеді. Өйткені біздің төзімділігіміз артып жатыр. Және тезірек нәтижеге жетеміз деген болсақ, біз артқа шегінбей тек қана алға жүре беруіміз қажет. Жалпы комментарийда бөлісіп отырған жандар, біз сіздердің комментарийларыңызды оқып жатырмыз, біліп жатырмыз, бұның бәрі біз үшін өте-өте қызық. Сондықтан да бөлісуді тоқтатпаймыз, ары қарай да жазыңыздар. 1-ші аптадан кейінгі сіздің әсерлеріңіз қандай? Мысалы, біз 1-ші апта бітісімен демалыс күндері тауға шығып, медедегі баспалықтармен көтеріліп түсіп келдік. Оның өзі бір керемет спорт болып есептелінеді. Яғни біз 1 апта бойы жасаған жаттығуларымыздың бәрін былай орысша айтқанда закрепили. Жаңағы тауға барып серуендеп қайтқанымызбен. Бізде азғантай ғана уақыт қалып жатыр. 30 секунд денемізді жақсылап қыздырып алайық. Аяқтың буында міндетті түрде 20 секунд уақыт қалып жатыр. Ең бірінші раундтың 1-ші жаттығуына мән беріп қарап алыңыздар, достар. Демалайық. Дайынбыз ба? Ал, кеттік болар болса. Ең бірінші жаттығу секіру жаттығуына басталады. Яғни денемізді созып алғаннан кейін кішкене одан сайын қыздырып алуымыз қажет. Яғни біз оған дейін бөлісіп кеттік, жүректің қағысын жайлап көздің бауымен көтереміз. Және сол қағысты ұстап тұруға тырысамыз, достар. Секіріп тұрып сөйлеу өте қиын. Демалуды ұмытпаймыз, достар. Ең бастысы дұрыс демалу. Кеттік. Мен денем өте жақсы қызып жатыр. Аяқ бұлшықтері, қол бұлшықтері. Яғни бұл жаттығуда бүкіл дененің бұлшықтері бірден іске қосылады. 4-ші қайталау, содан кейін басқа жаттығу. Бірінші жаттығуды аяқтадық. Екінші жаттығуда жаймен өзіміздің бабымызбен
лагерьға шығамыз. Кеттік. Бұл жаттығуды жасаған кезде арқамызды тік ұстауға тырысамыз достар. Керемет. Алда тағы 3 қайталау. Содан кейін 2 минутта үзіліс. Кеттік. Іш бұлшықеттерін тартамыз, жамбас бұлшықеттерін тартамыз. Керемет. Бірінші раундқа өте керемет жаттығулар. Кеттік 3-ші қайталау. Бұл жаттығуда дененің барлық бұлшықеттері жұмыс жасайды. Арқа бұлшықеті, жамбас бұлшықеттері, балтыр, қол. Ол сонысымен керемет, өйткені барлық жердегі артық керек емес, майдан алуға көмектеседі. Бірінші үзіліс 2 минуттық. Су ішеміз, тұрмаймыз, жатып алмаймыз, жүреміз. Өйткені біздің пульсымыз жоғарылады. Әлсін-әлсін төмендетеміз, бірақ суып қалатындай емес. 2 минуттың ішінде әрине суып көрмейміз. Жаттығудың арасында көп су ішудің қажеті жоқ. Бірақ кейін оған дейін де айтып кеттік, қалыпты түрде суды міндетті түрде ішу керек. Міндетті түрде және де орындалу керек шарт ол кроссовки кию. Міндетті түрде. Егер де үйде спортпен айналысып жатқан болсаңыздар да, ой, үйдемін ғой, қойшы носкимен немесе жалаң аяқ деген болмайды. Міндетті түрде кроссовки киіңіз, өйткені ол сіздердің ыңғайларыңызға және де артық травмалық қалмау үшін. Яғни бұл спорт кроссовкилері арнайы соған арналған. Кейбір жаттығулар жасаған кезде олардың өзіндік көмегі бар. Жаңағы аяқ масын өте жақсы деп жарнама жасап келген кроссовка солай. Қысқасы бәрі түсінікті, иә? Кроссовка киіп жасайды. Жеңіл кроссовка. Жалпы негізі біз жаңа айтып жатырмыз, келесі аптадан бастап күрделірек болады деген үшін әзірге қатты күрделі екенін сезінген жоқпын, бірақ бізде күте тұрыңыздар, бізде әлі 2-ші, 3-ші табаты бар. Сонымен қатар біз 1-ші табатыны басынан бастап қайталаймыз. Бізде 20 секунд уақыт алып жатыр. Келесі жаттығу ол арқада жатып, жоқ, арқада жатып емес, кешіріңіздер. Планкада тұрып, планкада велосипед жасаймыз. Яғни мән беріп, экранның шетіндегі жаттығуға қарап алыңыздар достар. Ал кеттік ал. Дайын болсақ. Ал кеттік. Іштің бұлшықеттерін тартыңыздар. Бұл жаттығуда да бүкіл дене бұлшықеттері бірге қосылып жұмыс жасап жатыр. 10 секунд үзіліс, кішкене отырып демалып алсақ болады. Кеттік 2-ші қайталау. Шаршамаймыз, отырып алмаймыз. Бұл тек қана бастамасы, достар. Жамбас бұлшықеттерін тартамыз. Максималды түрде іске қосуға тырысамыз. Мен кәдімде қолымның бұлшықеттерін сезіп жатырмын. Бұл өте керемет. Ал менде әзірге аяқ бұлшықеттері өте мықты жұмыс жасап жатыр.
Көңілге қалай достар? Күлімдеп тұруды ұмытпаймыз. Біз сияқты сөйлеудің қажеті жоқ. Дұрыс демалуды жөн көру керек. Құлақтарыңыз, көздеріңіз бізде болса болғаны. Және де бұл жерде ең бастысы сіздердің қалауларыңыз. Әдемі фигураға деген нешінші қадам, 4-ші қадам. Менің шыны керек, іш бұлшықеттерім қазір қатты жиырылып жатыр. Бұл өте жақсы, өйткені келесі жаттығуымыз осы іш бұлшықеттеріне арналған. Жасауға ыңғайсыз болып көрінуі мүмкін, бірақ жақсылап қарамасаңыздар, сіздерге максималды түрде түсінікті болады. Оң жаққа бастайық, иә? Менің денем өте жақсы қызып жатыр. Бірінші терде жайлап бастап жатыр. Екінші қайталау кеттік. Жалпы бұл жаттығуда сіздерге қиын болып көрінуі мүмкін, өйткені баланы ұстау керек. Құлап қалып жатсаңыздар ештеңе етпейді. Керемет. Бірақ ол дененің көптеген бұлшықеттерін істеп отырса, соның ішінде қолдың, іштің, аяқтың бұлшықеттері. Үшінші қайталау. Осыдан кейін төртінші қайталау және де 2 минуттық үзіліс. Керемет. Енді бізде төртінші қайталау және үзіліс. кеттік. Санайық. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тамаша. Екінші үзіліс құттықтаймыз. Су ішеміз. Мен суым тосып қалып жатыр. Сондықтан да су құйып алайын. Оған дейін. Мен енді Алтынайдың секілді көп сөйлей алмаймын. Барлық ақпарат Алтынайдың миында. Сондықтан да кел айтыңыз. Негізі достар, алдыңызда жаз, қайрайсыңыз болса да, әдемі киініп, өзіңіздің дене бітіміңізден ұялмай, көйлектер киіп, серуендеп, юбкалар киіп, немесе қысқа шортылар киіп деген сияқты. Біршамға жүреміз, ертең, келесі жаз деп, жағалауға барамыз, суретке түскенді жақсы көреміз, жалпы, сымбаттылықты әдемілікті бар бірақ, жалпы спорт ол жақсы денсаулық кетеді. Өзіңді жақсы сезу, күш қуаттың әрқашанда оның бойында болуы. Ауыл дегеніміз өте маңызды. Өйткені егерде ұзақ боламын десең, табысқа жетемін десең, если хочешь быть успешный, орысша айтқанда, міндетті түрде адамның бойында сол мақсатыма жетемін деген күш қуат болу керек. Және де үлкен еңбек болса, үлкен еңбек талап етеді. Жаз басталып кетіп емес, дәл қазір еңбектенейік, жазда соның жемісін жейік. Бізде 20 секундтай уақыт қалып жатыр. Келесі жаттығуға мән беріп қарамаңыздар достар. Келесі жаттығу бізде аяқ бұлшықеттеріне, жамбас бұлшықеттеріне арналған жаттығулардың бірі болып есептелінеді. Күшімізді жинаймыз, бұл тек 3-ші раундтың бастамасы. Оңай аяқ. Аяқ баршаңызда біздікі сияқты жоғары көтерілуі мүмкін емес. Қай жерге дейін көтере аласыз, сол жерге дейін
тең көтерсеңіздер болады достар. Біздікі еле жоғары көтерілсе көтеріңіздер. Иә. Біз жұмыс жасап жатқан кезде сіздер Бернард сияқты ашақта ұйықтап жатпаңыздар. Бернарды мен нешінші түсін көріп отырған, қай кезде ұйықтап бастағанда мен оған Олар кетті. иә, дыбыста ештеңеде бөгет болып жатқан жоқ. Енді екі қайталау. Содан кейін өте қызық жаттығуға көшеміз достар. Менің аяғым, жамбас бұлшықеттерім өте жақсы жұмыс жасап жатыр. Кеттік ал соңғы қайталау. Келіңдер достар. Келесі жаттығуға мәлімдейік. Иә, біз қазіргі жаттығуда қол бұлшықеттерін іске қосамыз. Кеттік. Бізді ренжіткен адамның өшімізді аламыз. Немесе денемізден кетпей жатырған майдан үшімізді аламыз әбден жақсылап тұрып. Неге планкада отырамыз? Өйткені Жаңа ғана біз жамбас бұлшықеттеріне жаттығу істедік, соны былай айтқанда соңына дейін жеткіземіз. иә. Кеттік тағы да. Отырған кезде артқа тіке. Күлімдеп тұрып жасауды ұмытпаймыз достар. Өйткені бұл өте қызық жаттығулардың бірі, дегенмен өте нәтижелі жаттығу. Нәтижелі менің аяғым. Ого-го! Аяғымыз шаршап жатыр, менің қол бұлшықеттерім шаршап жатыр. Ал кеттік тағы да. Ай-яй-яй, қолым шаршады. Шыдаймыз, шыдаймыз, шыдаймыз! Кішкене сілкіп алайық. Сілкініп аламыз. Кеттік ал, соңғы қайталау. Соңына дейін жетеміз, шыдаймыз, бірге көзімізді жұмамыз. Ұрамыз. Және бітті. Осыдан кейін табатаны нәтижесі спорт деп айтып көріңіздерші. Иә. Су ішеміз. Достар, жалпы мен әңгіменің бәрі жалпыда басталатын болды. Жалпы демекші, жалпы бұл табата системасын бұл дүниеге жарыққа шығарған, алып келген, ойластырған Мен жоқ, әттең мен емес, бірақ доктор Изуми Табата. Ол өзінің аты-жөнін осы жаттығуларға сыйлады. Бұл негізі спорттың ішіндегі ең сондай таптырмас енгізулердің бірі болып есептелінеді. Егер де біздің сөздерімізге күмәндарыңыз болатын болса, сіздерге бұл көмек ғаламторыңыз болса, кез келген уақытта біздің сөзімізді өздеріңіз үшін сенімді ретінде қабылдаймыз десеңіздер, сол сұрақты теріп қарап, тексеріп көріңіздер. Өйткені бізде де жаңағы
күмәндар туып жатады, иә? Иә, күмәндар туып жатады. Мысалы, басқа жерден басқа әңгіме естисің, бір жерден басқа әңгіме естисің, әркім өзінің білгенін бөлісе жатады. Біз міндетті түрде сол информацияның бәрін сүзгіден өткізіп, міндетті түрде тексереміз, сіздерге жеткізбестен бұрын. Шын керек, бұл менің осы таңдағы ең сүйікті спорт жаттығулардың бірі, өйткені тез нәтижеге жетеміз. Бізде мерекелік шараларға, съемкаларға азғантай уақыт қалған кезде тез формаға келу керек болса, біз міндетті түрде осы жаттығуларды істейміз. 10 секунд Уақыт қалды. кеттік, бірінші табанды қайталаймыз. Еске түсіріп алайық достар, барлық күшімізді жинақтаймыз. Ал кеттік. Соңына келген кезде көңіл көтеріле бастайды, өйткені қанша жаттығуды өтіп шыққанды сезінген ол бір өзінше ләззат. Енді қайталау, және де баяу жаттығулардың біріне көшетін боламыз. Кеттік! Мен шаршадым. Терім ағып жатыр. Сіздер де шаршадыңыздар ма? Шаршағаннан ләззат алып беремейік, достар. Секіріп алайық. Ал кеттік. Бүкіл денемізден майдың бәрін секеңдетіп бүл-бүл еткізіп алайық. Қуып жібереміз. Иә. Сондықтан да осындай жаттығулар майдың кетуіне бірден бір септігін тигізеді. Керемет. Келесі жаттығуға дөңгелек. Асықпай жасайық. Өйткені өштік дейсің ғой. Иә, күш таусылып жатыр. Керемет. Енді бір қайталау. Екеуі қалды. Шыдаңыз, кеттік. Соңына дейін жеткіземіз. Соңына келгенде әңгімемізді таусылды. Жоқ. Шыны керек сіздерге өтетін әлі информация өте көп. Бәрін әрбір бағдарламаларға бөліп сіздер үшін жинап қойдық. Бұл соңғы қайталау. Қане тезірек? Кім тез? Біз бе? Әлде сіз бе? 3 4 5 Ал достар, осымен біздің табаталарымыз аяқталды. Кеттік. Созылу жаттығуларды істейміз. Достар, сіздердің комментарияларыңызбен көріп, оқып,
біз қарамыз, қуанамыз. Ішінде енді мәңгілігі болмайтын да комментариялар да бар. Дұрыс ниетпен жазылғанда комментариялар бар. Әрине, қанша адам болса сонша ой. Біздің балағаттап жүргеніміз ол спорт, салауатты өмір салты. Сондықтан да артық ойдың, артық келіп жатырған нәрселердің бәрін алып тастайық та. Тек қана спортқа өзіміздің бүкіл жаңағы ілтипатымызды бөлейік. Керемет, сол жаттығулары спорттан кейін ол өте жақсы. Мен өз басым өте жақсы көрем. Осыдан кейін салқын душ, немесе бәлкім біреу ваннаға түседі. Ең бастысы достар, осы табақ жаттығуларынан кейін бірден тамақтануға асықпаңыздар, өйткені 40 минут, 1 сағаттың ішінде зат алмасу процесі, майды жою процесі өте қатты жұмыс істейді. Бірақ ары қарай да тоқтамайды. Бір күн, 2 күннің ішінде тек қана 1-2 күн емес, жоқ, жалпы сағатпен айтатын болсақ, 24-48 сағаттың ішінде денеміз өте жақсы жұмыс жасайтын болады. Оған дәлел, яғни оған себеп, ол келесі бағдарламада айтып түсіндіріп өтіп кететін боламыз. Уақытымыз аяқталып қалды. 2, 1, және де құттықтаймыз! Бинго! Бәрекелді Достар, біз сіздермен мақтанамыз, біз сіздерді құрметтейміз. Әрине бізбен бірге экранның алдында жұмыс жасап жатқан біздің спортшыларымызға көп рахмет. Біз қуаныштымыз. Ол үлкен қадам, бұл үлкен ерік, бұл үлкен қалау. Сондықтан да өздеріңізді мақтап, құрмет тұтып қойсаңыздар болады. Және де әрине қасымызға құрбыларыңызды, әпкелеріңізді, сіңлілеріңізді бәрін шақырыңыздар. Біздің каналға тіркелуді ұмытпаңыздар достар. Қоңырауға міндетті түрде басып қойыңыздар, өйткені кей кезде ғаламтор желісі қуып жатады, интернетке кіре алмай жатамыз, ютубқа кіре алмай жатамыз. Сондай кезде қоңырауға басып қойсаңыз, бізден жаңа видео шыққан кезде сіздер міндетті түрде біліп отыратын боласыздар. Бұл яғни өте маңызды, сондықтан да тағы да қайталап айтамын, тіркеліңіздер, қоңырауға басыңыздар. Бізді көріп отырған әрбір көрерменге тілеріміз сау бол және сау бол.